Малайзия Кэйр Эйджи компаниясының ұшағы апатқа ұшыраған Ява теңізіндегі іздестіру жұмыстары қайтадан тоқтатылды. Операцияны жүргізуге күшті ағыс пен толассыз нөсер кедергі келтіруде. Естеріңізге сала кетейік, құтқарушылар осыған дейін 7 адамның жансыз денесін тапты. Олардың біреуі экипаж мүшесі екен. Әуе кемесінде ұзын саны 162 адам болған, мамандар теңіз табанынан үлкен қара затты байқаған. Бұл ұшақтың сынығы болуы мүмкін деген болжам бар. Бұдан басқа сарапшылар радарлардың көрсеткіштері мен ұшқыштар жасаған хабарламаларға зерттеу жүргізіп, апат себебін анықтауға барын салып бағуда.